мән салады, сендерді сағындым деп. Көздер ай нұр жайнаған, кездер ай бір ойнаған, достар барда шуақ шашқан, шырайлы күндей болам. Достарым ақ жүректі, қарсалып таңғы лепті, жарасып өздеріңмен сан жыл өтті. Көңілім алып ұшып, тәтті өмір балын ішіп, кездесем өздеріңмен сағынысы. Кездесем өздеріңмен сағынысы. Достар мен жаным бір деп, достар мен бағым гүл деп, жан жүрегім ән салады, сендерді сағындым деп. Көздер ай нұр жайнаған, оқушылар ма? Олар менің шуағым, шуақтарым өткен есейіп, 40 жылдан кейін кейбіреулерімді жаңадан көріп отырмын. Мені осы Айман тәте екемізді кештеріне шақырып, құрметтеп жатқанына өте үлкен алғысымды білдіреміз, қуаныштымыз. Бала шағалары аман есен болып, жастар ұзақ болып, өмір сүріп, қызығын көріп жүре берсін бала шағасына. Енді айтайын дегенім, бұндағы қазіргі балалардың самайына ақшаш түскеніменен, өздерінің түрі көзі сол баяғы менің партада отырған балалық шағы көз алдымызға елестеп, өте қызық сәттерді есімізге түсіріп жатырмыз. Енді айтайын деп тұрғаны, біздің класта оқыған оқушылардың ішінен енді о дүниеге марқұм болып кеткен оқушыларымыз бар. Сүйімхан, Бауыржан, Ерғамит, Ғабиден, Жолдасқан, Дүйсен, Зақыпа, Бақыт, Байсултан деген сияқты. Сол балалардың жатқан жерлері жарқын. Бала шағымыздың жастары ұзақ болып, соларға денсаулық тілейміз. Үрім бұтағы өсе берсін. Бұл келіп отырған түлектер 1977 жылы бітірген. 40 жыл өткеннен кейін бастарын қосып, тағы да мінекей балалық шақтарын, жастық шақтарын еске түсіріп, міне мектептегі қылықтарын еске түсіріп, 5 жылда бір тағы да алдағы уақытта кездесіп отырмын. Бала шағалар менен араласып, көбісі қазір балалары өсіп, немерелі болып жатыр, солардың қуаныштарын қуаныштап, кейбіреулері пенсия шыққандары жақындап қалды. Сендерсің ән жырымның куәсі, балалық шақ бал ғұмырды. Көзінен күн көрінген, сыйласар шын көңілмен, достарды аялайық бірге жүрген. Достар мен жаным бір деп, достар мен бағым гүл деп, жан жүрегім ән салады, сендерді сағындым деп. Көздер ай нұр жайнаған, кездер ай бір ойнаған, достар барда шуақ шашқан, шырайлы күндей болам.
30 жылда, 50 жылда ел жаңын дейді. 40 жыл мінекей жылында да біздің мектеп табалдырығын аттап, барлығымыз азамат-азаматша бол, ел басқарып, түтін-түтетіп, ұрпақ өрбітіп отырғанымызға қанша жыл. Соның бүгін міне еске алып, есімізге түсіріп, бір-бірімізбен төс түйістіріп, кездесіп, атқаруға жиналған осы Кербұлақ ауданы, бұрынғы Талдықорған облысы, Саражектің нөмірі 49 мектебінің түлектеріне қош келдіңдер деп қол соғып қошып өттік шүкірлерімізді. Олай болса, аса сыбыр тамаша зор құрметпен басымызды иіп, ортамызға қадірменді де аяулы ұстаздарымызды Бұлат мырза шақырсын деп есікті айқара ашып, кәнеке, ұстаздарға шапара шапара. Шабара, шабара, қайда шабара, қай бәрекеті. Қошымен, қошымен, қабайлар, мүзен де жолымызды. Құлғады. Ұстаздарды құрметтесе, 40 жыл бұрын шәкірттер қазірде балаларыңыздай сол шәкірт. Олай болса, екі апайымызға, екі шәкірт ұлдарыңыз қошамет пен Гүлсім шапара. Ой, бәрекелді мәке. Сіз қызықсыз, өз апайыңыздың бетін сүйсін, мына апайдың, сіз мына апайдың сүйсін, мына апайдың бетін. Ойбай, өзінің жақсы көретін апайлары бар екен, ол бір екен. Ал енді қорға, қорға. Мынау, мәкен. Құрметті ұстаздар, аяулы ұстазымыз, қазір шашты ана, аяулы әже. Бірақ ұстаздық еткен жалықпас деген, сіздер бізге бәрі-бір жүрегіміздің қақ төрінен орын алған аялы ұстасыздар. Кезінде сіздер бізге дәрістер қалан қаға ұстатып, партаға тұрғызып, осы қадамымызды бізді түсу өмірде жүрсіндеп тәрбиелеген, сіздер біз сіздерді 45 минуттан тыңдап отырып жүрдік. А енді бір 5 минут сіздерге шәкірттеріңіздің ұстазға арналған музыкалық сәлемін қабылдаңыздар. Мұнымен жүр. Yeah.
шақырып, әрқайсымыз өзіміздің құрметті құтты орнымызға қонып, тойымызды бастаймыз қадірменді ағай. Ұстаздар жоғары қарай, шәкірттер ортаға алыңыздар. Екі апайды төртке бөлмейсіздер, төрт стол бар. Екі апай кезек-кезек любой столға отыруға қақысы бар. Ұстазым менің ұстазым. Ал қадірбет ағай, так, жайғасайық. Сәл сабыр. Мынау жаңа өздеріңізге біздің мынау ұйымдастырушы мұрындық 40 жылдықты атқаруға ассал сүрген азаматтардың атынан. Мынау Болат Мұрса деген шырылда жарға құлағы жастыққа тимей, осы кешіміз абыроймен есте қалатындай өтсін деп шырылдап жүрген. Оның сыртында сонау Астана шаһарынан ат терлетіп, полковнигіміз өзіміздің Мадыбаев Берік деген азаматымыз барлығына, әрқайсыңыз да мұрындықсыздар, екі азаматқа бірінші қол соғып шығып бітірейік. Мен аталап тұс істеп жатқан жоқпын, бірақ атап өтетін осы сәт. Енді сіздердің әрқайсыңыздың жүрегінен шығар бір ауыз сөзім, жаңа қайталап айтамын, 1978 жылы біз бітірген жылдары Алматы облысы емес, Талдықорған облысы болатын, Кербұлақ ауданы болатын, Сарыөзек шаһарының нөмірі 49-шы мектебінің түлектері, қош келдіңдер тұңғыш балалар! Мектептегі ыстық сәттерін бейнеттің зейнетін көріп, қасымызға, ортамызға математика пәнінен дәріс берген Айман апайымыз Ақылбековна келіп отыр. Айман апайды құрмет етіп қол шапалар! Және де осы қазір сыныптық біз класты үйренгенбіз, 10-шы класты жетекшілік жасап, үйде ата-анамыз тәрбиелесе, мектеп қабырғасында класс жетекшіміз тәрбиелеген Сырға бала апай Асылбек қызынарды қосады. Ал қадірменді ағайын, дүбірлі тойымыз басталды. Қазақ айтады, өсерім ол түстес болады. Біздің бүгінгі дүбірлі тойымыздың өзі, қараңыздаршы, қазақтың бүгінгі шілденің айының басындағы керемет-керемет тамаша күндермен тұстас келіп отыр. Мынау кеше ғана тойланған Қазақстан Республикасының астанасы, Астана шаһарының 20 жылдығы құтты болсын. Және де осы еліміздің көш басшысы, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың кеше туған күні 78 жасы құтты болсын. Осындай дүбірлі тойлардың аясында әрқайсыңызға қазақ айтпақшы, алдыңызға ас қойдық, екі қолды бос қойдық деп, әрқайсыңыз 40 жыл бойынғы сезімдеріңіз, көңілдеріңіз,
өнерлеріңіз, билеріңіз, әндеріңіз бүгінгі тойда шашу боп тартып, есімізде қалатын деп арғайсыңыз, атсалысыңыздар. Мен Асаба Байғыс, Бақытбек есімін орта жүз қыпшақ, Қостанай бұрынғы Торғай даласының азаматымын. Берікпен мен Мадыбаевпен Сарыөзектен кейін Алматы шаһарына келді. Физика, математика уклоны дейді ғой. Сол бағыттағы қазақ эксперименттік мектеп-интернаты, ол кезде проспект Ленина дейді, қазір Достық даңғылы, Клочков бұрышы, республикада қазақ эксперименттік мектеп-интернаты Берікпен мен бір класты оқыған тоже сіздердің сыныптастарымын, класстастарым, мен аяңдаршы, айналай, шапалақты соғындаршы мен аяң. Ал құрметті ағайындар болса, той әрқайсымыз ортақ, бөтен ешкім жоқ. Ең бірінші тойымыздың алғашқы беташар тамаша тілегін класс-жетекші апайымыз, ол класс-жетекші ата-анамыз сияқты. Апайымыз ренжімейді, апайымызды мен сары майдай сақтап, тостың екіншісіне қоям. Өйткені ғылымның төресі математика. Бірді бірге қоссаң бес деп үйреткен бізге, бес пе екі мен ұмытып қаппын. Біздің ортамызда Айман апайымыз Ақылбековна отыр. Қос орқошы меттеп бірінші математика жасы да бар. Шоғырды үлкен апайымыздан бастай. Айман Ақылбековна келіңіз. Жабыға шабыға. Асылымасында қатып сәрі сезімен Айман апай, шында да ғылымның төресі математика ғылымы. Менің әкем марқұм Каспидің физматын бітірген математик еді. Математика шында да математиканы білмесең үйде отыр, омзаңын білмесең сиди дома деген сияқты. Мынау сіздің дәрісіңіз, сіздің үйреткен тәрбиеңіз, көрдіңіз бе? Азаматтар, сол еңбегіңізді аттап, қазір әрқайсы сайдың тасындай, сен тұр мен атайын, ел басқарып, оның ішінде ұрпақ өрбітіп, әрқайсы шаңырақ иесі, әрқайсы ата, әже, немеренің бағы отқан. Осы шәкірттеріңізге 40 жылдан кейін не дер екенсіз? Қанеке микрофонды апайымызға ұсынайық. Ал кеш жарық, бағыздың бері, ертеден бері келісіп, соншалықты ыстық сағыныштарыңыз қауышып әлі басылмай жатыр. Енді мен де азырап тоқтала кетейін. Бұл мектеп 19-шы мектеп қазақ темір жолы бойынша болған кезде мен осы мектепте оқығанмын. 270-ші номерге ауысқан кезде осы мектепті мен аяқтағанмын. Сонан 64 жылдан бастап 18 жастан пенсияға шыққанша сол мектепте еңбек еттім. 42 жыл еңбек еттім, қазір 15 жылдан асты зейнет кірпікте отырғанымызға. Енді сонша 42 жылдың ішінде қаншама түлектер алдымыздан өтті. Балаларының баласы да алдыма келгендері болды. Осы кезде өздерің мектепте болғанда балалық шақтарымен, балалық қылықтарымен қазір бөлісіп жатсыңдар. Сол секілді сол балалық кездерін қазір бізде де көз алдымыздан ана класс жетекшілеріміз арқылы екеуміз отырғанда ананың қылығы, мынаның қылығы сол әңгімелеп айтып отырамыз. Ал көбіне мектепке барады. 5 жыл бітіргенде, 1 жыл бітіргенде, 2 жыл бітіргенде, одан ары қарата көп іздемейді деп. Сонда жас ұстаздар айтады, неге келгендердің барлық тек қана сіз іздейді деп. Мен айттым, бәрінен ұзақ мен жүрген шығармын, одан басқа қалғандар енді мысалы ауысып кетті, басқа жақтан істеді, тастап кеткендері бар деген секілді. Ал көзімізге осыншалықты таудың тасындай болып, төбедей болып отырғандарыңызға, дендеріңіздің саулығына, ата-апа болып отырғандарыңызға көп қуанамыз. Сырттарыңнан әрқайсыларының жақсы хабарларыңды естігенде, төбеміз көкке жеткенде қуанамыз. Ой, бәленшенің баласы жақсы болыпты, оқуға түсіп жатыр. Осындай, оның ата-анасын да бізден оқып еді ғой, ол да жақсы болған екен, қуаныштар көбейе берсін деп, біздер де сырттарымыздан
сол сіздерге тілектес болып отырамыз. Соттан әрқайсыларының отбасына амандық тілеймін, бақыт тілеймін, достықтарың үзілмесін, нау ынтымақтықтарың үзілмесін, әр уақытта бірлеріне бірлерін хабарларыңды үзіспеңдер, кімге қандай көмек керек, осындайда жолдас жоралар жаңнан табылғанан ең бақытысы сол. Бірге оққан жолдастарым келіп жатыр деп айтып атады. Енді бүгінгі бағана бірнеше рет айттық, кластастарым, жолдастары келді, отыр, олардың да бала-шағасына тілектерімізді айтып атырмыз. Мінекі осындайда бір-бірлерінің сүйеулері, бір-бірлерінің қолыштарын бергендері сондай керек болады ол. Сондықтан айтарым, осы ынтымақ, сағыныштарым үзілмесін, хабарласып, бірлеріменен атсалысып жүреміз. А біздер сырттарына қуанып жүре береміз. Әсіресе табыстарына, осындай өскендеріңе қатты қуанып жүретініз. Баяғыдан Кенжеғалиді айтатын маған, әні паспортты столдың бастығы болып отырады ғой, сенің оқушың. Сол секілді ана Бақберген әкім болып отырғанда, сенің оқушың екен ғой әкім, барып сұрамайсың бір не керек пе, не керек, су болып жүрмей жатыр ғой әні деп. Сол сияқты сырттарына қуанып отырамыз. Барлықтарыңа бақыт, денсаулық. Тоғыл шапада Айман Ақылбековна тұратырмыз. Ойбай ау, оқушыңыз анау сабақты айтып болғаннан кейін отыр орнына деп жедіңіз ғой баяғыда. А мен сізге тұрыңыз орныңызда деп айтайын. Қараңыздаршы, Айман апайымыз математика пәнінің мұғалімі емес, қазақ тілі әдебиетінің пәні сияқты қандай сөйледі. Тамаша сөз деп айман апай. Айман апай, ақ тілегіңізге мыңға бір рахмет. Енді бүгін бас қосу кездесу кеші ғой, сондықтан да қызық үшін кәнекей осы бірер жылғы ұстаздық тәжірибеңізден осы оқушыларыңыз төрт көзі түгел осы жерде отыр ғой, сондықтан қазір әдейі қызық үшін, еске түсіру үшін, езу тарту үшін осы математикадан қайсысы мықты болды, қайсысы қандай дұрыс жауап бермеді, күлкілі бір еске түсіру мектептегі әңгіме айтып беріңізші. Сұраймыз ғой апайдан. Сұраймыз. Сұрасаңыздар айтайын, жаңа Кенжеғалиді айтып кеттім ғой, 9 класс ол кезде жаңадан алғашқы рет выпускной болатын болды, соған емтихан дайындалу керек, оқу жылының жартысы бітті, кейде дайындалмай келеді, бір күні мен есімде қалған жағдай мынау болды. Сұрасаң ештеңкені дайындалған жоқпын дейді. Рас қой өзі. Дайындалған жоқ мен бүгін деп сендейді. Кенже тұрыңызшы орныңызда. Ой бәсе бүгін маңдайы жарқырап, апайдың қасына келіңіз. Бір келіңіз. Иә, история. Келіңіз. Қошемет Кенжеғалиға. Басталады сабақтан. Күнде таза көңілі қардай аппақ тарақта. Ең алғашқы махаббат басталады. Қасымбай не помню оны жоқ. Ал енді тыңдағын. Бір күні тағы да тұрғызып қойдым, екі күн өлген бе келесі жол сұрайын дедім. Енді келесі уақыт өтті, арасында 2-3 сабақ өтті, тағы да тұрғыздым. Жоқ, бүгінде дайын емеспін деп сендер. Ай, сен қайтып арғарты оқисың, сен оқуға барам дейсің десем, маған қарап тұрып та апай. Онда апай демейді, тәтей, мен математика бар жерге бармаймын. Мен неге КГУ-дың журналистика факультетіне барамын деп сен. Жолың болсын, ендеше онда отыра ғой деп, бірақ баға қойған жоқ. Математика жоқ жерге барамын деп құтылды ма? Одан арт жағынан юрист болып кеттім ғой. Ай, бәрекелді. Осы кісінің арқасында да полковник дослужился. Иә, қайта рахмет осы кісінің бар. Молодец. Молодецімде, апай рахмет. Апай рахмет. Сый маңдайынан ой апайды ортаған. Құрметті 49 мектептің түлектері, 40 жылдыққа бас қосқан сәтте Айман апайымыздың ақ тілегін. Мен бүгін екі рет тұрғызамын сіздерді. Бірінші Айман апайдың сөзіне және қалшесекші апайымыздың сөзіне. Айман апайдың тосына орнымыздан тұрып, қол соғып қошеметтеп, артымыздағы адал асты алып қояйық керек. Орнымыздан тұрып апай. Жасай, сағынбасын, кешкі ғашық біздей болып.
тоғыз мектептің түлектерінің құрметіне, Айман апайымыз бен біздің Сырғабал апайымыздың құрметіне келесі бір музыкалық сәлемді қазақтың қара домбырасы, домбыраның өзі бірінші шілде күні президенттің жарлығымен біздің ұлттық бренд боп домбыра күні тағайындалғандықтан Нұрыдин есімді маэстро әнші ұлдарыңыз қазір домбырамен бірінші музыкалық сәлем тойымыздың бастап береді. Оператор бала қарай жүзі стойкіні бері қарай алып мен жақынырақ ортаға тұрмын. Тапалаттыңыз өлең айтпайтын сондай тәкаппар музыкант. Кездесулеріңіз ары қарай 40-тан 50-60-70 жыл болып ұзақ өмір сүріңіздер. Сіздер барлығыңыз ауылдан келіп жатсыздар, ауылдан өстіңіздер, сондықтан бәріңіз ауыл деген әнді бірге шырқайық, қосылып отырыңыздар. Бала апай, Айман апай, және түлектер, сіздердің алдарыңызда ауылымыздың көп түтінін ескерткенде ғып еске салған әнші ұлдарыңыз Нұрыдин, Шапалақ Шапалақ. Олай болса кезек класс жетекші апайымызға келді. Класс жетекші дегенде шында да үйдегі атана, үйдегі мектептегі ана, ата, сол класс жетекші. Сіздердің Сарыөзек 49 мектебінің түлектерінің тоғыз жұпарат тауымен түлектердің класс жетекшісі Сырғабала апай Асылбек қызын қолдап қошеметке. Сіз класс жетекші болдыңыз ба? Бүйірмесін жүргіздіңіз ба? Біліп шыңғаныңызға арғанда. Біздің Айман апай математика пәнінің мұғалымы құлақ құрышымызды қандырып, қазақ тілі әдебиетінің пәнінің мұғалымы сияқты сайрады. Біздің Сырғабала апай биші боп шықты. Құрметті класстастар, сыныптастар, түлектер. Класс жетекші келіп сөйлеген кезде тыныштық, сабыр, құрмет. Қымбатты менің оқушыларым дейін, енді сендерге оқушы деп айтқан кішкене ерсе болды ма, енді білмеймін, өзім 40 жылдан кейін көпшілігіммен 40 жылдан кейін ғана кездесіп отырмын. Ал енді оның арасында Кенжеғали, өзіміздің Қорқанда өскен, біздің ал Шайгүл Қорқанда өскен, Бақберген болған, бірақ Бақберген жоқ екен. Шайгүл айттым, осы балалар көріп тұрмын, болат міндетті түрде көріп тұрмын, ол біздің Талдықорған областной центрге келеді ғой жұмыспен. Часта көріп тұрмын көбісін. Берік келгенін көрдім Астанадан. Енді көпшілігін басқаларын көрмедім. Сондықтан өте үлкен дұғай-дұғай сәлем айтам. Алыстан менің осы бірге класта, менің класымда оқыған балалардың
қыздардың кейбіреулері өзіміздің осы Талдықорғаннан алыстап басқа облыстарға кеткендері бар. Олар сол жақтан үй жай болып бізге күйеу балалар ертіп әкеп, біздің қыздар алысқа кетіп күйеу балалар ертіп әкетсе, біздің жігіттер басқа жақтан келіндер әкеліп жатты. Сондықтан сендердің осы қазіргі бүгінгі күндеріңді көріп мен өте қатты қуанып отырмын. Себебі біріншіден көздерің өздерің жап жасында жүрек рухани байлық мына жүректе сайрапты, жүректердің бәрі жас. Ал енді шаштарыңа ақ түскеніменен өздерің бұрынғы өздерің мектепте оқыған кездеріңдей бала шағаларыңды оқытып сол өз мектептеріңді естеріңе алады деп есептеймін. Біріншіден кештерің құтты болсын. Бізді шақырғандарыңа өте үлкен рахметімді алғысымды айтамын. Біз сендерді көргенше жүрегіміз елжіреп сондай қатты қобалжып келдік. Бірақ сендерді көргенде күнде көріп жүрген адам сияқты жақын тартып жүрегімізді жібітіп өте үлкен бақытқа бөледіңдер. Бай бүгін жасарып кетіпсіз. Бірінші класстан бастап 10-шы сыныпқа шейін жүргізгендей қараңыз, апайымыз түлектерін көріп бүгін жап жас жап жас шапалақ апайды құрметіне. Мен бірақ бұл жерде айта кететінім, енді біздің класта бірталай балалар енді о дүниеге өтіп кетті, бірақ ол жерде де мен ойлаймын, біздің осы жасап жатқан жаңағы Құран бағыштап ас беріп жатқанымыздың бәрін сезіп жатқан шығар деп. Иә, бала шағалардың жасы ұзақ болсын, ары қарай түлектері, ұрпақтары дами берсін деп оны біз есімізге алуға рұқсат беріңіздер. Енді тағы айта кететінім, бұл қызықтар өте көп қой, біздің класта өте көп болды. Біздің сценарийді жаттап алдыңыз. Айман апай жаңағы бір қызықты айтты. Сізде 10 жылда 10 қызық айтуыңыз керек. Ай, есімі аталған шәкірт қасына келеді апайдың, қызықтарды айтыңызшы. Тойдың сәні сол емес пе? Есік алу қазір енді есімде. Айта кетейін деп тұрған, бірден 3-ші класқа дейін бұл жерде Зайда Бектемировна деген бұл класты оқытып, негізгі фундаментті қалап, бастауыш мектепті сол кісі сабақ берген болатын. Содан кейін бұл сабаққа келгенше бұл балалардың ата-аналары шегелеп тұрып фундаментті бірінші берген. Мен білемін, әр ата-ананы білемін. Әр ата-ананың жиналысқа келіп, әр баласы үшін өмір жиналыстан қалмай, оқуына үлкен үлес қосып, жаңағы оқуының қалай оқылғанын тексеріп жүрген ата-аналар мен қазірге дейін көз алдында сол балалармен бірге жаңа партада отырып жиналысқа келетін. Неге? Ол баласы үшін келген ата-аналар сол баланың жақсы тәрбиеге жетелеп, жақсы білім алуына үлес қосып жүрген ата-аналар болған. Біріншіден мен сол ата-аналарға рахмет айтамын. Осындай балалар дүниеге әкеп, міне қазір сайдың тасындай өздері бір үйдің серкесі болса, қазір сондай серкелерді тәрбиелеп біздің Қазақстанымыздың ұрпағын дамытып жатыр. Бұларға келгеннен кейін 6-шы класстан бастап сабақ бердім. 6, 7, 8, 9. 9-дан кейін кетіп қалдым да 10-шы класста бұл балаларды мектептен шығару кеші тоқанта дей болды. Иә, сондықтан үлкен үлес қосқан ол кісі де марқұм болып кетті деп естідім. Иә, сондықтан бұл Зайда апай менен тоқан тәтелерінің де еңбектері зор деп ойлаймын. Енді не айтамын, әңгіме деген көп, естелік деген көп, қазір енді қысқаша айтармын. Бұл балалар біздің темір жолда 207-ші мектеп дейміз ғой, біздің оқыған кезде сол мектептің өмірі ауыл шаруашылық жұмысына қатыспайтын темір жол болғаннан кейін. Бір жыл бізді Башшы колхозына кукурузға алып барды жүгері теруге. Ол жүгерінің өмірі көрмеген жүгерімізді жүгерінде көрдік қой. Енді ол жерде өте жақсы жұмыс істеді балалар, жақсы өнеге көрсетті, жақсы демалды. Өздерінің жаңағы еңбекке қатысу негізгі енді өкіметке пайда ғой. Сол жұмыстардың бірінші еңбегі сол Башшыден басталды, Нұрым деген селодан. Ол кезде киноға да барлық әлем болды ғой енді. Ол кезде колхоздың балалары бұзып маған тисейін деп мен өзім де институт бітіріп келгенмін жаңадан. Иә, сол кезде менің осы жерде әлі міне осы ұлдар бәрінің атын айтамай қояйын, мені қорғап қоршап жаңағы колхоздың балалары күш көрсеткен болатын. Иә, сонда мен өзім қорғаушыларым бар екен ғой деп өзім есіме түсіргенім бар болатын.
Я енді мен Райхан жаңағы бір реті бар еді жаңағы шелегім қайда соның ішінде бір есіме түскен бір жаңа бас жеде неге мен есіме түсіремін иә бас жеде жүргенімізде қазір мен бір ас үйдің бір ыдысын көрсетемін сол естеріңе не түсіреді соны айтсаңдар мен просто өзім бас же дегеннен кейін есімнен түсіп кеткен болатынмын иә сол шелегіңді алып келші шелегіңнің ішінде не бар екенін көрейік түсіп кеткеннен кейін осыны әдейі ақыр бас же туралы сөйлеймін ғой деп просто осыны ала салып не естеріңе түседі қазан басында сорпа қайнатты кукуруза қайнатты мына бұрында болған емес но кукурузды қайнатуға болмайды өзім екеуміз біз иә сол жерде болдық бізге повар бермей қойды не істедік біз сол кезде кім істеді дұрыс айтады бәрекелді міне дұрыс маша кетші қыз міне кетші қыз осы мен бұл жақта алдым неге есімі дәу мынандай есенкамен шығып үлкен қазандыққа келіңіз келіңіз аялаған сезім жүрегімді тербеп оянғанда есіме түсті сен сол жерде бізге повар бермегенде бүйтеді бір өздеріңнің ішінен повар дайындаңдар да тамақ істеңдер деп мынандай бой аласа ғой лесенка қойылған дәу үлкен қазан соған шығып бізге кенжеміз тамақ пісірді мен ешқашан да ұмытпаймын оны соны есіме түсірейін деп саған азап бұрын еске түсіру үшін қара соны қолпа мен өзіме есіме түсіп кетті содан кейін бар ғой кукурузға келіп келе кірттеп кетесің ғой жоқ кукуруз бітті уже кабинеттің бітті жоқ кабинет емес апаларың қонаққа кеткенде бір бала сабақтан сұранады апа мен бүгін үйде қаламын сабаққа бармаймын апам ауылға қонаққа кетті ей сен туысқандарың үйде 4-5 бала оқисыңдар солардың біреуі қаласасың сестраларың қаласасың деймін жоқ олар сабақтан қалуға болмайды оларға болмайды а саған не болады сен де бар сабаққа кел үйде қалмай ақ қой құлыпты ал да есігіңді жаба сал да сабаққа кел дедім тұрып алды бәрі кетіп қалған менің ана физика кабинетінде мынандай стол биік еді ғой сол жерде тұрған и ана бала кішкене бой ала салып келіп қоймайды ана жан жағына қарайды да жіберіңізші мені сабақтан жіберіңізші деп қоймайды содан кейін мен айттым жоқ құлыпты жап та сабаққа келе бер дедім есімде қалғаны ғой сол кім деп ойлайсыңдар осы жерде өзі беске оқиды өздері тұқым тұқияғымен бәрі мектепте алдыңғы қатарды жақсы оқитын балалар кімді ол сейітқали Сейтқали болса Сейтқали. Сейтқалидың билеп шыққанына қарағанда құлып емес машина мінгізу керек. Есіңе түсті ма? Жоқ. Мен оны Райханға айтқам. Райханға айтқам, Райхан осы Сейтқали сөйтіп еді деді. Ай жарайды, есіне түсірейін мен оның деп. Бой бермей сен сұрадың, сен сабақтан қалдың сол күні. Келші жаныма. Нәрселерді ағасап мен неттіңдер айып ете көрмеңдер комсомольская озеро дегеннен кейін мен комсомольское озероға шықтық бәріміз түгел класспен демалып шықтық содан кейін бәріміз тамақ іштік тойдық содан кейін ана паласты төсеп мен отырдым демалдым бәрі ойнап жүрген бір уақыт қайдан шелек пайда болғаным осында шелек бар екен өзімше отыр едім келді де бір бала келді де бір шелек суды жаңағы алды да менің басына бір ақ құя салды тыптық шықтырған шелекке содан кейін мен маған да сол керек болып тұрған қуып жетіп жаңағы оның басына бір шелек сұрайды ал енді кім екен сол кім менімен шутить етіп сол кім екен ал кім екен Матыбаев? Жоқ. Бойы ұзын, өте юморист, шутник сондай. Мұрат! Ай, бәрекелді! Тұрлыбек, Мұрат! Мұрат!
сен алып беремін. Жанарыңа жасамалым. Құрметті ағайын, бұдан кейін ұстаздың басына су құймақ тұрмақ, ұстаздың айналайын басынан ұрма бала. Ай, қазағым, той болса орнында бекер тұрма бала. Бүгін міне көрдіңіз ба тілегінің аяғын? Әрбір дүние затпен еске түсірген апайымыз сырға бала. Жаным сүйіндейсің, жаным үшіндейсің. Апайым өрбетке, өрбіздің тұрып алқайын. Жаным сүйіндейсің, жаным үшіндейсің. Енді бәрі кеш, кеш, кеш. Талынып келімді, өткенішті сәттерімді. Еріңді жаным сенсізде, өмір сүрімде. Ауданы 49-шы сарыөзек мектебінің түлектері қайда? Ортамызға тағы да қызық болсын. Апайларымызды қайта-қайта мазалайықшы. 40 жыл бұрын біздің мазамызды алып жүрді ол кісілер. Сондықтан Айман апай, сырғалы бала тете, келіңізші бері қарай. Екеуміз келіңіз. Екі апайды қайтадан мен енді бұрын 45 минут біздің бұйымызда шүтеді осы апайлар. Жаңа кенже қалай айтпақшы, молодец апайлар деп қойшы. Апайды бекер шақырған жоқпын. Қазір арғайсыңыз апайларымыздың құрметіне, осы түлектердің арғайсымыздың дос жаранның құрметіне өнерді ортаға саласыздар. Өнер сайысы болады. Ал енді екі апайды емтихан алайықшы апайларымыздан. Қазақта тамаша сөз бар. Той десе, қу бас. Домалай. Мынау тамаша дүбірлі тойды екі апайымыз қосылып, ешқайсымыз қосылмаймыз, подсказ бермейміз. Екі апайымыз өзінің түлектерінің құрметіне дуэт ауылдың алтауысы бір ән сұрайыш апайлардан. Мына, Құртығыз. Дұғал жабыдар. Ал, ауылдың алтауы сақын, ортағыда ұстарып ұстайды. Да, көмектесмейміз. Апайлардың әні? Ана тұрған әнді. Сахнада Қазақстан Республикасына еңбектері сіңген ұстаздар 49 мектептің айылы екі ұстазымыз. Сырға бала апай, Айман ханым. Кәнеке бұл кісілерді шапалақ жақсы көреді өлең айту үшін. Дұғыл жабына! Сіздер бастаңыз қосып кетер, да қосылам. Сен жасам сағынарым, жасам сағынарым. Ашын сөзіңе,
болмамыз не істейміз. Аха, конечно. Апайлар, сіздердің осы және таңдаған ананың алдына ардақталған әнді таңдай білудің өзі апайлардың тектілігі білгендігі. Қос апайымызға қошемет. Рахмет сіздерге. Алайын дегенім, біз бірінші класқа бәріміз бардық. Ол кезде бірінші класс болғаннан кейін біз кім болуға асығушы едік? Сондықтан мен ортаға класстастардан бір үш-төрт октябрьоны шақырам. Давай, октябрьоныңдер шығамыз. Міне, бірінші, біз... Да, кім бар мен? Кеке. А. Бер. Айсудан шықсын. А, жүрді. А, енді. Бәріміз. Жоқ, сондықтан Қырмызды кездесу бала шаққа, балалық шаққа саяхат болу керек. Сондықтан біз бүгін алғаш мектепті барғаннан кейін ол кезде Октябрьонов болып, Октябрьонов жұлдызын тағуға біз қатты қызығатынбыз. Енді баламыз бар, апай солай емес пе? Сондықтан бізде қазір біз Октябрьоновқа қалмаймыз. Бәріне берді жүйелеп тақсын деді. Екші. Мен жүрдім. Өзімен алып кетті. Бәріне Ребятаның бұрын не алат болғаннан кейін не қабылдайды? Вот. Давай, Анжелге тұрасыңдар да Октябрьонов болдыңдар, енді клятва бересіңдер. Егер сөзін білмесеңдер, онда тұрыңдар да клятва. Октябрёнка, быть веселыми и счастливыми, клянемся, быть умными и красивыми, клянемся, нужными быть и полезными, клянемся, чтоб жизнь наша стала интересной, клянемся, клянемся, клянемся. Девиз Октябрёнка. Нам для нас не страшно ничего, а нет, все за одного, все за одного. Ал енді Октябрьоновтар солай тұрғандар. Иә, Октябрьоновтар тұрған бергендер. Октябрьоновтар өз тойға келген тілектерін айтады. Сонда көп көп қатысып отырған болса. Ал енді Октябрьоновтар бастаңдар тілектеріңді. Құрметті бастаңдар. Апайлар, жерден қадамдарыңызға барлықтарыңыз нұр жаусын. Қырық жылдан кейін кездесіп отырмыз. Жақсылық болсын, бала шағаларың өсе берсін, өне берсін. Одан да жақсы шөбере көріп, бәрі аман есен болып жүре беріңдер. Құрметті класстастар, апайлар, мына біздің қырық жылдық мерекеміз құтты болсын.
құрметті ұстаздар, кластастар, бүгінгі келген қадамдарыңызға гүл өтсін. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Кластарыңыз аман болсын, бала-шағаңыз аман болсын. Осында кездесулеріміз көп болсын, тек жақсылықта ғана басымыз қосыла берсін. Құрметті Сырғашы апай, сізге көп-көп рахмет. Мен Октябрьден өткізгеніңізге көп-көп рахмет. Мен 4-5 пен оқуға клятва беремін. Құрметті ұстаздар, құрметті кластастар, міне бүгін 40 жылдық тойымыз құтты болсын. Әр отбасына береке берсін, денсаулық берсін. Әр уақытта Октябрьдің пионерге жолда малайық. Тойымыз құтты болсын. Ал енді құрметті қауым, біздің ұстаздарымыз, сіздерге бірінші көптен көп алғыс айтамын. Екеулеріңізге қарап бүгін көңілім толып тұр. Екеулеріңіз әлі сол баяғы біздің жастық шағымыз еске түсіріп тұрсыздар. Екеулеріңіз сол қалыпта жап жассыздар. Осылай жайнап гүлдеп жүре беріңіздер. Алла тағалам сіздерге денсаулық берсін, ғұмырларыңыз ұзақ болсын. Ниеттесеңіздер тілеулеріңізді қабыл етсін. Енді міне бүгін сыныптастар бәріміз басымызды қосып, бір-бірімізді көріп, қуанышымыз қойнымызға сыймай, ішкен тамаққа көңіліміз тойып, сондай қуанып жатырмыз. Осы қуанышымыз жалғаса берсін. Алла тағалам бәрімізді 50 жылдыққа нәсіп етсін. Бәріміз аман есен бала-шағамыздың рақатын көрейік. Немере сүйдік шөбереге жетейік. Өзімнің 2 қызым бар. 2 қызымнан үлкен қызымнан 3 қыз, 1 ұл бар. Екінші қызымнан 1 ұл, 1 қыз бар. 6 немерем бар. Аллаға шүкір деймін. Осындай күнге жеткізгеніне. Міне алды немеремнің алды студентка уже. Енді барлық жақсылықты, өзіме тілеген жақсылықты сіздерге де тілеймін. Ылғи осындай қуанышта басымыз бірге берсін. Міне енді Октябрьге өттік, енді біз пионерге өтейік. Ал құрметті кластастар, сыныптар, бүгінгі апайларға көп-көп рахмет. Сырғаш апай көп-көп затты есімізге түсіріп жатыр. Енді осындай осы кісілердің жастарын бізге бере берсін, бізде осындай қартаймай осы кісілердің өкше басары болып жүре берейік, аман есен болайық. Енді жақсы оқимыз деп серт береміз, пионерге өтеміз ба? Тренемся, тренемся, тренемся! Сіздерді көріп қуаныштымыз. Сіздер біздің қатарымыз сияқты қартаймағансыздар, сол қалпында сіздер бір жыл өткен сайын жасарып жатқан жылы сияқтысыздар. Сол енді жылдар өте берсін, сіздер осылай жасарып жүре беріңіздер, аман болыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Мен де осы мектепті бітіргелі 30 жылдай болды ғой деймін, осы елге келмегелі Алматыда сол наркозды бітіріп, одан кейін банк саласында жұмыс істеп, қазір даму қорында жұмыс істеймін. 2 балам бар, 2 баламды да үйлендіріп, немерелі болып отырмын. Барлықтар осы мектептің осы арқасы, осы сарыжөптің арқасы. Рахмет барлықтарыңызға. Сіздермен біргемін өсіп өніп, бәріміз осындай 40 жылдан кейін кездесіп отырмын. Өте қуаныштымын сіздерді көргендерді. Өсе беріңіздер, өне беріңіздер, көтеріле беріңіздер. Балаларыңыздың қызығын көріп, рахатын көріп, дендеріңіз сау болсын, жақсылықтан жақсылыққа жете беріңіздер.
Мынау апайлар, Айман апай, Сырғы бала апай, міне шәкірттер, орныңызға бара беріңіз. Шәкірттеріңіз құралақан келмепті дайындалып, сценарийлер, әлі концерттің әлгі тойдың көгесін түйе сойғанда көресін дегенше. Олай болса құрметті ағайын, міне бүгін жаңа Айман апайымызда Сырға бала апайда айтып кетті, қатарымызда жоқ достарымыз. Бүгін міне ұлы елдің азаматтары ғана ұлылықтың белгісі, өлі разы болмай, тірі байымай бүгін Құран бағыштап. Ал бүгінгі міне тойға арнайы қан шығарып сойылған малдың адал еті, алдымызға Биш парнат тағамы, үлкен ас тартылады. Кәнеке! Алдымызға үлкен ас бешбармақ тағамы тартылды. Құрметті ұстаздар, Айман апай, Сырға бала апай, айыпқа бермейсіздер. Басты тартылып жатыр, бірақ ер азаматтың аты ер азамат. Ағайын, алақан жайын әміндеп ортамыздағы бүртебе азаматымыз ел басқарған атқа мінген қолынан айза ұстаған заманында, уақытында қазіреті зейнеткер біздің бір тұтар азаматымыз Беріктің Мадыбаевтың ақ батасына алдына бас тартылғандықтан әмин деп адақан жайып қабыл алыңыздар. Жаратқан Аллам қабілет, жарылқаулым қамінет, ізет, абырой, бағдәулет, қызырдар, бақ қонып, не тілесек соның бәрі қабілет. Осы дастарханға береке берсін, бастарымызға амандық, бәрімізге денсаулық тілеймін. Амин. Амин. Аллаху акбар. Берік мырза батамыз қабыл болсын. Ал ағайын, мінеке. Дән тартылды, басқа бата берілді. Ал дәмем алыңыз. Актерлер деген кім боламыз?
Ал енді бізді класстастар. Арамызда кім бірінші пионер болды? Кейіпкерлер үндемейді. Айтыңдаршы, кім бірінші пионер болды? Ударниктер. Дұрыс емес. Ударниктер болды ғой. Ау. Ударниктер болды. Кім бірінші пионер болды? Ульянов Ленин. Жоқ. Кім болды бірінші пионер? Ау. Кейіпкер үндемейді. Жоқ, кейіпкер үндемейді. Кейіпкер сөйлемейді. Кім болды тағында? Менің қатесімді алған болсын ба? Айтсын ғой, Гүля. Кім? Міне, Гүля. Мен келемін ба, жоқ? Сен де Гүляда. Енді мен өзімнің енді басқаларға білмеймін, қатты есімде қалғаны, біз енді 1 сентябрьде мектепке келеміз, Гүляның есімде ме, Гүлянің есімде емес пе, бізге ең бірінші боп пионер болған Өксікбаева Гүля мен Батқалыға Дина. Солай ма? Міне, міне Өксікбаева Гүлнәрді бұлар жазырларыңызда қалып, сол кезде біз енді баламыз ғой. Міне, мен кейін осы Гүлнәр мен Дина қасында көп жүріп, әлгі ойын ойнасақ та бірге ойнап, 4 сегізге дейін бірге өттік қой. Сондықтан енді осы жерге екі пионер, қасында тағы екі пионер шақырсын деп отырмын. Жігіттерден? Иә, жігіттерден. Кенжеғали берік, давай келіңдерші. Мұрат барсын. Біз двойшик болдық. Ең соңғы пионер. Біз тосты бағана алыстан келгенде, сондықтан балалық шақтан келе жатқан ретінде тосты берейік деп отырмыз. Сонда шыққанды, міне, әлі алдымызда тағы да бар, бер, еті соңғы метрсің ғой мен? Сондықтан бүгін біз қалық берім, Құрманғарлық кенжеғали Алданбекова Гүлнәр, Өксікбаева Гүлнәрді пионер қатарына қабылдаймыз. Сондықтан пионерге қабылдамас бұрын бұлар пионердің креативасын қабылдайды. Сондықтан не деген тұрасыздар, пионердің креативасын Өксікбаева Гүлнәр бірінші пионер болғансыз. Сондықтан имени Владимира Ильича Ленина перед лицом своих товарищей торжественно обещаю горячо любить свою родину, жить, учиться и бороться, как завещал великий Ленин, как учит коммунистическая партия всегда выполнять законы пионеров Советского Союза. Я, Успаева Гульнар, вступаю в ряды Всесоюзной пионерской организации имени Владимира Ильича Ленина перед лицом своих товарищей торжественно обещаю горячо любить свою родину, жить, учиться и бороться, как завещал великий Ленин, как учит коммунистическая партия, всегда выполняя законы пионеров Советского Союза. Маған жалсық жетпей қалды. Бұзындыра қолымызаны мойны жетпей. Пионерлер өткенде бүйтіп өтіп өтіп соғысып кеттім, бәрін оқимын ба деп. Адам өтіп өтіп айтты. Ал енді
достар, класстастар, мына мына 40 жылдық кездесуіміз бір ғанибет, шын. Жақсы өтіп жатыр. Осымен осылай жалғаса берсін. Бағанан бері жақсы жақсы сөздер айтып жатыр ғой. Со бала шағалы, немерелі, шөберелі, мыналардың бәрі апа деп ойлайсың ба? Бәрі әлбір қыз бен жігіт сияқты. Иә, айтпа, пионер. Осылай. Бұның бәрі ана фундаменттен ұстаздарымыз отыр ғой. Осы ұстаздарымызды қарап жүре берейік, бәріміз бақытты болыңыздар. Денсаулықтарыңыз зор болсын. Бала шағалы, үгірлі, шүгірлі. Қызым, ал закускасына бірдеңе дейін. Гүлнар өлең айтып жүрсің. Ал Гүлнар, тілеген. Бір қыз тұр. Рахмет сіздерге, бұл Сырғаш апай, Айман апай, рахмет. Мына бүгін деген біз бала болып, қайтадан пионер, октябрят болып, пионер болып, балалық шағымызды есімізге түсіріп, сол 40 жылдан бұрынғы сол қалыпқа келтіріп бізге рахмет. Осындай ұйымдастырғандарымызға рахмет. Жастарымыз ұзақ болсын. Осындай тойдан тойға жете берейік. Кездесуіміз енді бұл соңғы болмасын. Аманшылықта кездесе берейік. Құрметті сыныптастар, класстастар, бүгінгі мына отырысымыз, мына демалысымыз, пионерге өткеніміз, октябрятқа өткеніміз, бұрынғы жас шағымызды еске түсіріп отыр. Өзіміз толқып отырмыз. Қазір жаңадан пионерге қабылдағандай болып отырмыз мысалы. Соның бәрі рахмет апайларға. Сырғаш апайға рахмет міне. Өзіміздің класс жетекшіміз болып, көзімізге сықтай бастаса әлі күнге шейін. Денсаулығыңыз зор болсын, ауырмаңыз, күліп ойнап осылай арамызда жүре беріңіз. 45 жылдығымызда да осылай кездесуге шақырамыз біз. 50 жылдығына осылай кездесуімізге шақырамыз. Ортамызға қуанышпен бірге бөлісуіңізге сізге көп-көп рахмет айтамыз. Всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Солнечко. И что не хватит? На стране синий ночь, быстрее, идите рабочий, близится. Всегда готовься.
Демекші, мына мен Болат Мырзаның тамаша ұйымдастырған ритуалы қатысқан сіздердің барлықтарыңыз. Октябрят болуларыңызбен дұғыл шапалақ. Пионер болуларыңызбен дұғыл шапалақ.